Ол өтірік айтады, негізінде ол ранен, еще как ранен. Да ты заеб. Тепесе. Кішкентай болып, наконец-то ұйықтадыңдар ғой. Ой, мен сені ескерттім ба, кешір. Брат! Қайдасың, брат? Мына ғой, брат. Что-то брат мені ұнатпайды ғой деймін. Алдадым. И. Шаршаған балалар көтіңсіп ұйықтайды. Сен де ұйықта. Левиафан бізде кілт. Надеюсь. What the fuck, motherfuck, мынау не бәле? Красавчик. Шаршадың ғой, анау. Е, сені де ұйықтатамын қазір бар ғой. Сені тістеп жатыр ғой. Көтің кіріп бара жатыр ғой. Көтің кіріп бара жатыр. А, блин. Сен а көтіне ба. Мында жоқ. Опси. Мен оны енді қалай алдым? Опси. Қалай ойлайсың, мен қандай нем? Мен қандай халықтанмын? Мен Қытайданмын. Алдыңдамын мен сенің, дауы. Жоқсың ғой. О, сәлем, пидоразик. Сен кімсің? Бұл анау- Джонни мен Дони қайда? Алтыңнан біттеген жатыр. Маған похуй не. Давай, ат. А чё, в смысле? Білесің ба, анда кімді кездестірдім? Кімді? Короче, мен бара жатырмын ғой. Ескі дәу жігітті кездестірдім ғой, прям дәу жігіт. Еще саған бір нәрсе айтайын ба? Не? Қотақ, қотақ. Иә, білем. Кішкентай балалар ұйықтайды. Ту-ту-ту-ту-ту. Еще. Ақ, ақ сен, кәм мен сенің әпеңе атамын ғой, сол кезде как көресің. Мен қарашы, жан жақты зерттеп жатырмын сол кезде көпсе. Қандай удобный төсек. Осындай мәңгілікке қалсам ғой деп отыр ғой. Соң ғой. Қалмайсың онда мәңгілік. Пошли уже. Қазағым, жаным қазағым. Кәмесе атып тастайын бар ғой. Анау мен есігім сындырды, мен оны қалай алдаймын? Есікті сындырдың ба? Иә. Төсектің астында жат, шулап. Айтса, шулап осырамын. Ол мен есімді байқап, сосын кетіп қалады. Секрет трюк от Опси.